Армысыздар, ТДК Ахыргек арнасында қорытынды жаңалықтар қызметі студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Жемқорлармен күресуге құлықсыздық танытқан министрлердің тізімі президентке тапсырылды. Аймақтық арналар мемлекеттік сатып алулар жүйесінен шығарылады. Сыбайлас жемқорлықпен күреспей отырған министрлердің тізімі президентке тапсырылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевтың айтуынша, Ішкі істер министрлігі, Ауыл шаруашылығы министрлігі және мемлекеттік кірістер комитеті жемқорлықтың алдын алу жолында бейқамдық танытып отыр. Осыған орай агенттік басшысы осы мемлекеттік органдарға қатысты ұсынысын мемлекет басшысына тапсырған. Сондай-ақ елдегі жемқорлықпен күресу тағы күшейтілмек. Енді қоластындағы қызметкері жемқорлықпен ұсталса, тікелей басшысы автоматты түрде қызметінен босатылатын болады. Шенеуніктердің заңсыз баю жолы да бақылауға алынады. Тіпті шенеуніктің өзі және отбасы мүшелерінің әлеуметтік желідегі әрекеті қадағаланады. Ал сыбайлас жемқорлық фактісімен сотталған лауазымды тұлғалар қоғамдық жұмысқа салынатын болады. Бұл мәселе агенттіктің бүгін өткен алқа отырысында талқыланды. Жалпы жемқорлық фактісі бойынша 722 адам сотталды. Оның ішінде облыс әкімі, әкімнің орынбасарлары, жауапты хатшы, комитет төрағалары, елші мен судьялар, аудандық және қалалық әкімдіктер бар. 5 вице-министрге қатысты іс тіркеліп жатыр. 5 комитет төрағасы мен квазимемлекеттік сектордағы 5 топ-менеджердің ісі қаралуда. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі бұл жолдағы күресін күшейтіп жатыр. Өкінішке орай өзі басқарып отырған салада жемқорлық былығын көре отыра еш шешім қабылдамайтын министрліктер де бар. Алик Шпекбаев жемқорлықпен күреспей отырған министрліктерді атап, оларға қатысты ұсынысын президентке тапсырып та қойыпты. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев пен ауыл шаруашылық министрі Сапархан Омаровтар тізімді бастап тұр. По поручению главы государства определены госорганы. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша бірінші басшылар жемқорлықтың алдын алуға белсенді түрде атсалыспайтын мемлекеттік органдар анықталды. 2020 жылдың қорытындысы бойынша антикөшбасшылардың үштігінде Ішкі істер министрлігі, Ауыл шаруашылығы министрлігі және мемлекеттік кірістер комитеті енді. Осы органдар жемқорлықтың алдын алу жолында баяу жұмыс істеп келеді. Оны Transparency Қазақстанның әлеуметтік зерттеу және тергеу практикасы да растады. Мен жаңағы үш мемлекеттік органға қатысты ұсынымды мемлекет басшысына тапсырдым. Ашкөз жемқорларды адамзаттың басына түскен ауыр кезең пандемияда тоқтата алмады, дейді агенттік басшысы. Пандемия кезінде халық билікке үміт артып, қамқорлықпен көмек күтіп отырғанда кейбір арсыз чиновниктер мен топ-менеджерлер заңнан да, құдайдан да қорқпай лауазымының қалтасын толтыруға пайдаланып, жүйелі түрде пара алып, бюджет қаржысын жымқырды. Пандемия байланысты 100 қылмыстық іс тіркелді. Оның жартысы жуығы дағдарысқа қарсы бөлінген қаражатты жымқыру. Жекелеген мемлекеттік органдарда жемқорлық жүйеленіп кеткен, ал қол астында қызметкері сыбайлас жемқорлықпен ұсталып жатса да басшысы қызметінен кетуге ниеттенбейді де. Алайда заңмен мұндай норма қарастырылған. Енді агенттік бір қызметкер жемқорлықпен істі болып жатса, оның тікелей басшысы автоматты түрде жұмсақ орнынан кететін норма енгізуде. Сондай-ақ жемқорлықпен сотталған лауазымды тұлғаларды қоғамдық жұмысқа салу қажеттілігі айтылды. Британияда сотталғандарға қоғамның қарызын қайтару деген жазу бар кеудеше кигізіп, оларға көше жұмыстарын жасатады. Орта және орташа ауыр жемқорлық қылмыстары үшін қоғамдық жұмыстарға тарту қылмыстық заңнамамен реттелгеніне қарамастан, Қазақстанда соттар мұндай жазаны мүлдем тағайындамайды. Менің ойымша, бұл институтты күшейту қажет. Онымен қоса шенеуніктердің заңсыз баю жолы да қатаң бақыланбақ. Өзі және оның отбасы мүшелерінің әлеуметтік желідегі әрекеттері назарда болады. Қымбат шипажайларда отбасылық суретке түсу, бренд дүкендерден шопинг жасау, қымбат көлік міну, бір сәтте әлеуметтік желілерде таралып, халықтың заңды сынына ұшырайды. Бұл ең алдымен басшы лауазымдағы шенеуніктер мен оның отбасы мүшелеріне қатысты. Қазір 25 аса ауыр және 1368 ауыр қылмыс сотта қаралып жатыр. Оған қоса 112 жүйелік жемқорлықтың дерегі тіркелді. Сотта ұйымдасқан қылмыстық топ құру бойынша 14 іс қаралуда. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыргек телеарнасы, Елордадан.
Аймақтық арналар мемлекеттік сатып алулар жүйесінен шығарылады. Бұл жайында ақпарат және әлеуметтік даму министрлігінің алқа мәжілісінде министр Аида Балаев айтты. Сондай-ақ ведомство басшысы 2022 жылы бақ туралы жаңа заң әзірлеу және қабылдау жоспарланып отыр деді. Алқа мәжілісінде отандық медианың жұмысы, артықшылықтары мен кемшін тұстары да талқыланды. Қазақстан аумағында мультиплекске кірген тегін көрсетілетін 15 телеарнаның мәселесіне қатысты сөз болды. Бұл арналар көрермен аудиториясын кеңінен қамту үшін өзгелерге қарағанда осындай жеңілдікке қол жеткізіп отыр. Журналист Қанат Сахаряновтың айтуынша, соның ішінде шетелдік телеарналар да бар. Яғни қазақстандықтардың салығына шетелдік телеарналар тегін көрсетілуде. Мысалы, орталық офисі Мәскеуде орналасқан Мир арнасы біздің елдің аумағында кеңінен тарап жатыр. Ал Еуразия бірінші арнасы қазақстандық және ресейлік бірлескен жоба болып табылады. Сейчас есть 15 обязательных телеканалов, которые бізде 15 міндетті телеарна бар. Олар мемлекеттік бюджеттен ауқымды түрде қолдау алып отыр. Алайда тек сол 15 телеарна ғана емес, олардың ішінде шетелдік арналар да, ойын-сауық арналар да бар. Бұл 15 телеарна мемлекетпен қаржыландырып отыр. Қазақстанның бүкіл аумағына тегін көрсетіліп хабар таратуда. Ал қазір Нұр-Сұлтан мен Алматы әкімдіктері мемлекеттік сатып алуларды жариялады. Яғни мультиплекске кірмеген телеарналар мемлекет қолдауынан қағылады. Сондай Қазақстан және Хабар телеарналарына да мемлекет тарапынан басымдық жасалады. Бұл арналарға 2019 жылдың бюджетінен 92 миллион доллар бөлінді. Қомақты қаржы ешбір байқауларсыз берілді. Оған қоса аймақтарда ірі телеарналар мемлекеттік тапсырыстарды да алады. Әкімдіктермен келісімге отырса болғаны, аймақтарда ірі телеарналар мемлекеттік тапсырыстарды да алады. Ақпарат министрі Аида Балаева өз сөзінде енді аймақтық телеарналар мемлекеттік сатып алулар жүйесінен шығарылатынын айтты. Эти подходы уже пересматриваются, и есть определенные результаты. Бұл мәселе қайта қаралып жатыр, нақты нәтижесі де бар. Депутаттардың қолдауымен өткен жылдың соңында ақпаратқа қол жеткізу заңнамасына түзетулер енгізілді. Онда аймақтық телеарналарды мемлекеттік ақпараттық тапсырысына қатысты мемлекеттік сатып алулар жүйесінен шығару көзделген. Еске сала кетейік, бұған дейін аймақтық телеарналар қауымдастығының директоры Жақсыбаева ханым Қазақ телерадио ұлттық операторы қазына қаржысын дұрыс жұмсамайды және қазақстандық ақпаратқа қол жеткізу құқығын бұзып отыр дегенді. Оның айтуынша, мемлекеттік телеарналар халықтың салығына күн көреді. Бұл орайда жеке меншік арналар баламалы ақпарат көзі болар еді. Яғни мемлекеттік арналарға қыруар қаржы құйып, халыққа артық ақпарат жетпейді деу бұрыс түсінік. Себебі әлеуметтік желі мен өзге де бұқаралық ақпарат құралдарынан баламалы ақпараттар тарап жатқанын білеміз. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Жаңалықтарымыздың екінші бөлімінен көретіндеріңіз. Жаңа өзенінде дүлей дауыл бірнеше ғимараттың шатырын ұшырып әкетті. Орал қаласының оқушылары ыстық тамақпен қамтылмай отыр. Атырауда 35 жастағы келіншек дәретханада босанып сәбиін қоқысқа тастаған. Көкек ана босанған соң жедел жәрдемнің көмегіне жүгінген. Қансыраған ананың босанғанын ақ халаттылар сол сәтте анықтапты. Қазір бізбен бірге байланысқа Атыраудағы меншік тілшіміз Аслан Жеңіс шыққалы тұр. Аслан, қайырлы кеш, сіз эфирдесіз. Аслан, көкек ана мен сәбидің жағдайы қалай? Шақалақ табылды ма? Қайырлы кеш, әріптестер. Иә, сұмдық жайт Атырау облысы Қызылқоға ауданына қарасты Сағыз ауылында болған. 35 жастағы келіншек ай күні жетіп дәретханада босаныпты. Денсаулығы нашарлап қансырай бастаған әйел жедел жәрдемнің көмегіне жүгініпті. Ақ халаттылар келіншектің босанғанын сол мезетте анықтаған. Алайда босанған ана баласын көрсетуден бас тартқан. Бұған күдіктенген жедел жәрдемдегілер полицияға хабарлайды. Тәртіп сақшыларын тексерумен Шақалақ үй маңынан 100 метр жердегі қоқыс жәшігінен өлі күйінде табылады. Осы мәселе бойынша біз Атырау облыстық прокуратурасы мен полиция департаментіне хабарластық. Ондағылар ақпаратты растады. Дегенмен сұхбат беру үшін ресми сауалдың қажеттігін айтты. Қадағалаушы органның бақ өкілдеріне берген мәліметіне сүйінсек, қазір осы фактіге байланысты сотқа дейінгі қылмыстық іс қозғалды. Айта кетейік, Атырау облыстық денсаулық сақтау басқармасы босанған ана жергілікті емханада жүктілікке байланысты дәрігер есебінде тіркелмегендігін айтты. Сөйтіп жүктілігін жасырған көрінеді. Айта кетейік, баласынан безінген әйел тұрмыста және 4 баласы бар. Әртістер, әзірге айтарым осы, студия. Жаңа өзенде болған дауыл бірнеше ғимараттың шатырын ұшырып әкетті. Маңғыстаулықтарды кешеден бері әбігерге салған шаңды жел тұрғын үй мен медициналық мекемелердің шатырын жұлып ұшырған. Толығырақ Маңғыстаудағы меншікті тілшіміз Әсел Тұмашқызы тарқатады.
Маңғыстауда шаңды дауыл тұрғындарды әбігерге салды, тіпті Жаңаөзендегі теңге ауылындағы бірнеше нысанның шатырын жұлып әкетті. Дегенмен төтеншеліктер табиғи апат салдарынан ешкім зардап шекпегенін айтты. Қатты желдің салдарынан Гөркен шанаудандағы 4 қабатты тұрғын үйдің 70 шаршы метрге жуық шатырының кейбір жері қираған. Үйдің ауданы 100 шаршы метр. Ғимарат 1986 жылы салынған. Теңге ауылында нөмірі 2-ші емхананың шатырыда қатты жел салдарынан қират. Ғимарат 1997 жылы салынған, күрделі жөндеу 2017 жылы жүргізіліпті. Қазір жел салдарынан болған апаттан келтірілген шығынды есептеу мақсатында арнайы комиссия құрылды. Оның құрамында әкімдіктің ресми өкілдері де бар. Айта кетейік, Маңғыстау облысында кешеден бері қатты жел соғып тұр. Синоптиктер бүгінде минутына 17-22 метр секундымен қатты жел соғатында ескерткен болатын. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстау облысынан. Бір аптада аурушаңды 44,2%-ға өсті. Қаңтар айы басталғалы Батыс Қазақстан облысында коронавирустық инфекцияның 1561 зертханалық расталған жағдайы тіркелді. Оның 992-сінде жағдайында белгілері бар. Белгілері жоқ 569 жағдай. Бұл жағдайлар эпидемиологиялық көрсеткіштер арқылы анықталды. Ай басынан бері тіркелген жағдайлардың 45,5%, яғни 711 ЖРВ белгілері бар науқастарды тексеру кезінде анықталған. Инфекция ошақтарын тексеру кезінде байланыста болған 501 адамда, кәсіби мақсатта тексеруден өткен 270 адамда, стационарлыға емдеуге жатқызу алдында эпида қадағалау мақсатында ПЦР тест тапсырған 79 адамда вирустық инфекция табылған. Соңғы аптада нақтырақ айтқанда 22-28 қаңтар аралығында аурушаңдық алдыңғы аптамен салыстырғанда 42,2%-ға өсіп отыр. Яғни 353-тен 633 жағдайға дейін көтерілді. Аурушаңдықтың ең жоғарғы көрсеткіші Орал қаласында, Бәйтерек ауданында және Бөрлі ауданында тіркелген. Байланыста болған 2040 тұлға зерттеліп медициналық бақылауға алған. Қаңтар айының басынан бері жалпы 53,347 зерттеу жүргізілген. Зертханалық диагностикаға келетін болсақ, бізде қазір облысымызда 13 лаборатория жұмыс жасап жатыр. Күніне сол 2000-ға жуық зертханалық ПЦР әдістерімен адамдар тексеріліп жатыр. Жалпы осы қаңтар айында 53,347 адам зерттеуден өтті. Яғни мынау зерттеу әдістердің көбеюіне де байланысты мынау аурудың да көп анықталып жатқан үрдісі бар. Айта кеткен жөн, облыста мониторинг топ жұмыстары нәтижесін бере бастады. Сала мамандарының айтуынша, көпшілік және мерекелік шаралар қазір тыйылған. Осы орайда мониторинг топ тұрғындарды топтасу деректерін енді арнайы бағдарламаның көмегімен анықтайтын болады. Яғни мобильді қосымша арқылы адамдардың жиналған жері базаға автомат түрде түсіп, топ бақылауға алынады. Қазір таңда мобильдік оператормен келісімдер жүргізіліп отыр. Арнайы карта бойынша ол деген бізге точкілерді береді операторлар, именно адамдардың жиналған точкілерін. Біздер әр адамның артынан қарамаймыз. Олар біздерге абоненттерінің мәліметтерін бермейді. 1 ақпанға дейін облысқа 1000 дозалы вакцина әкелінеді. Ол Ресей Федерациясында өндірілген Спутник V вакцинасы. Екпені бірінші кезекте медицина қызметкерлері алатын болады. Айнар Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Орал қалалық мәслихатының кезектен тыс 2-ші сессиясы өтті. Күн тәртібінде бір ғана мәселе қаралып, Орал қаласының 2021 жылдарға арналған даму бағдарламасы көпшіліктің назарына ұсынылды. Сессияда шаһарымыздың ең маңызды қаржылық құжаты талқыланды. Даму жоспары негізінен қаламыздың әлеуметтік экономикалық дамуына бағытталды. Орал қаласының 2021-2025 жылдарға арналған даму жоспары нақтыланды. Қалалық экономика және бюджет жоспарлау бөлімінің басшысы Альмира Төлегенованың айтуынша, келер жылдарға қойылған міндеттердің алдыңғы қатарында қаланың экономикалық өсімін, инфрақұрылымын, әлеуметтік саланы дамыту бағыттары тұр. Бағыттар бөлімінде бағдарлама 15 мақсат және 23 нысана индикаторлары көрсетілген. Оның ішінде қаланы дамыту үшін 10 ерекше индикаторлар. Негізгі бөлігі жоғартылған бағдарламалық құжаттардың индикаторларымен тікелей байланысты, даму стратегиясы және облыстық даму бағдарламасы. Бағдарламаны іске асыру үшін іс-шаралар жоспары бекітілетін болады. Жыл сайын нақты орындалған іс-шаралар мен қол жеткізілген нәтижелер туралы есептік
қалыптастыру жолымен бағдарламаны іске асыру барысы туралы мониторинг жүргізілетін болады. Қазіргі таңда осы үш бағыт бойынша жұмыстануға 15 мақсат 23 индикатор қойылды. Қаламыздың қарқынды даму үрдісін сақтау үшін ең бірінші кезекте тұрғындардың жайлы тұрмысын қалыптастыру басты мақсат деп атап өтті қала әкімі Абат Шыныбек. Алдағы кезекте пандемияның салдарынан облыстағы тұралап қалған кәсіпорындар жұмысын жетілдіруге бағытталады. Яғни мемлекеттік тапсырыстар беріліп, жұмыс жанданатын болады. Инвестиция тарту да күн тәртібінен түспейді. Бұл индикаторлардың облыстық аумақтарды дамыту бағдарламасының шеңберінде белгіленген көрсеткіштермен қатар қаламыздың өзінің алға қойған мақсаттарын белгілейтін сіздермен бірге бірлесе отырып кеше талқыладық. Кейбір мақсаттар мен индикаторларды қосып отырған жайымыз бар. Әрине, қаламыздың даму қарқын ары қарай үрдісін сақтау үшін осы индикаторларымыз бұл бірінші кезекте біздің қаламыздың тұрғындарының жайлы тұрмысын жақсарту мақсатында бағытталған индикатор. Индикатор нешін қойылады? Яғни айтқанда біздің өздеріңіздің осы индикатор әр сала бойынша жұмыс істейтін жергілікті атқарушы органдар мен тиісті құрылымдардың жұмыс жоспарларын белгілеу үшін. Даму жоспарында қарастырылған тағы бір мәселе Оралдағы қоғамдық көліктер жайы. Тұрғындарға сапалы қызмет көрсету үшін автопарктерді жаңғырту қажет. Жыл соңына дейін су жаңа автобустар сатып алынып, автопарктің 47% жаңғыртылады деп жоспарлануда. Сондай-ақ 2025 жылға дейін шаһар мен кенттерді сапалы ауыз сумен толықтай қамту үшін жерасты құбырлары жөнделіп, су көлемі көбейтілетін болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Мирболат Шагипаров, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. 2020 жылдың 1990-ында Оралда жаңа үйлердің бағасы 14%, екінші нарықтағы баспана 25,5% қымбаттаған. Бұл туралы статистика басқармасының мамандары мәлімдеді. Қазіргі таңда баспана бағасының шарықтауы тек Оралда ғана емес, еліміздің барлық өңірінде байқалады. Пәтердің сатып алу құнынан бөлек облыс орталығында баспананы жалдау құны 13% өскен. Пәтер бағасының күрт қымбаттауын экономист мамандар қалай түсіндіреді? Толығырақ келесі сюжетте. Артур Искалиев бірнеше жылдан бері пәтер сатып ала алмай жүр. Ол пәтердің бастапқы бағасын қанша жинасақ та баспана құны құбылып, қаржымыз бір жетпей қойды дейді. Уже несколько лет не могу накопить. Отбасыммен бірнеше жылдан бері пәтер алғымыз келіп, қаражат жинап жүрміз. Бірақ жыл сайын пәтердің бағасы қымбаттап, жинаған ақшамыз жетпей далмыз. Жалпы үкімет баспана бағасын арзандатуға байланысты түрлі шешім қабылдағанымен пәтердің бағасы қымбаттап жатыр. Мысалы, қазір Жақсы ауданында орналасқан жылы да жайлы бір бөлмелі пәтердің бағасы 11 миллион теңге тұрады. Кейіпкеріміз секілді баспаналы болуды армандап жүрген жандардың қарасы қалың. Мамандар нарықтағы бағалардың шарықтауын үш түрлі фактормен байланыстырады. Экономист Мақсат Халық нарықтағы баспана құны өткен жылы болған девальвациядан кейін қымбаттады дейді. Теңге құнсызданды, доллар қымбаттады. Тиісінше құрылыс компаниялары көбісі осы құрылыс материалдарын шетелден алып келеміз, сондықтан да біз оны қымбаттатуымыз қажет деп айтқан болатын. Сонда осы бір фактор бар. Бірақ енді шынын айту керек, бізде Қазақстанда онсыз да негізінен құрылыс материалдары өндіріледі. Сондықтан да мемлекеттік бақылау қажет сияқты. Жақында іске қосылған зейнетақы қорынан ақшалу процессте бағаның қымбаттауына өз септігін тигізді дейді мамандар. Үйлердің бағасы қатты қымбаттап жатыр. Құрылыс компаниялары зейнетақы қорынан ақша келгенше, дәл бүгін өздеріңіздің пәтерлеріңізді алып қалыңыздар деген жарнаманы жүргізді. Бірақ енді бір мәселе бар. Шын мәнінде сол азаматтардың барлығы барып тұрғын үй нарығына кіріп, үй сатып ала ма, сатып алмай ма, ол үлкен сұрақ. Өйткені үйлердің бағасы қымбаттап кеткен, негізсіз қымбаттаған үйлерді зейнетақы қорында маңдай терімен жинаған ақшамен сатып алған қаншалықты орынды деген үлкен сауал туындап отыр. Риэлторлар Оралда пәтердің бағасы шамамен 10%-ға қымбаттағанын айтады. Пәтер иелері сату процесі барысында қақын қымбат қоятыны жасырын емес десек те, саудаласу барысында алғашқы баға 200-300 мыңға дейін кемейді. Пандемия кезінде жер үйлерге деген сұраныс артқан, бірақ жайлы жер үйді алуды азаматтардың қалтасы көтере бермейді. Банктің жаңағы требованиялары өте кішкене қатаңдау жер үйге қарағанда. Сондықтан көбінесе ипотека болғандықтан жаңағы алатын сұраныстардың 80% ипотечниктер. Оларға одобрение жер үйге алу қиын, сондықтан жер үйді алу қиын, қолжетімсіз болып тұр. Экономист мамандар баспана құны көктемнің аяғында арзандап, баға тұрақтайды деп болжам жасауда. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Орал қаласының оқушылары ыстық тамақпен қамтылмай отыр. Осылай деп білім басқармасы жауап қатты.
Бұл мәселеде барлығы қаражатқа келіп тірелетін көрінеді. Алайда облыс аудандарындағы білім ошақтарында оқушылар ыстық тағаммен қамтылған. Не себепті шаһар мектептерінде осы кезге дейін ыстық тамақ беру ұйымдастырылмаған? Бұл мәселе қашан және қалай шешіледі? Мейірман Нұрманұлының сюжетінде. Батыс Қазақстан облысындағы 98 мектепте асханалар жұмысын бастады. 19 қаңтардан бастап облыста мектептерде 1-ші және 4-ші сынып оқушылары мен әлеуметтік жағынан қорғалмаған отбасы балаларына ыстық тамақ беру ұйымдастырылуда. Ал облыс орталығы Орал қаласында жағдай мүшкіл. Ыстық тамақ түгілі өз қалтасынан бөлке нан алып, ауқаттануға арналған буфеттер кейбір мектептерде мүлде жұмыс жасамайды. Бүгінде Оралда 50 мектеп жұмыс істесе, оның ешбірінде балаларды ыстық аспен тамақтандыру ұйымдастырылмаған. Мектептегі түскі ас құны 10 жыл бойы өзгермей келгені не пайда? Егер қала бойынша тек 26 мектепте ғана асхана жасап тұрса. Буфетного питания на данный момент у нас нет. Біздің мектеп қазір екі ауысымда білім беріп жатыр. Қазіргі уақытта буфеттік тамақтану жұмыс жасамайды. Ал ыстық тамақпен қамту бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. 1-ші ақпаннан бастап бастауыш сынып оқушылары мен көп балалы отбасылардан шыққан балалар үшін ыстық ас беру ұйымдастырамыз. Оқушының тегін асы кәсіпкерге салмақ па, әлде бүлдіршіндерді аспен қамту тиімсіз бе? Шаһарда мектептерде қыркүйектен бастап ыстық тағам беру ұйымдастырылмады. Әр мектепте бұл міндетті атқару құқығы кәсіпкерлерге тендер арқылы беріледі. Барлығы сайып келгенде қаражатқа тіреліп отыр. Қала мектептері облыстық деңгейіне көшуіне байланысты қазіргі таңда қаржыландыру жұмыстары жүргізілуде. Қаржыландыру бүгін ертең отырады деп күтіп отырмыз. Енді қаражат отыруына қарай ыстық тамақпен қамтамасыз ету бойынша келісім шарттар жасақталады. Мектеп асханаларын жалға алушылардың айтуынша ыстық тамақ оқушыларға келесі аптадан бастап беріле бастайды. Жалпы 1-ші және 4-ші сынып оқушылары үшін ыстық тамақтың құны бір оқушыға 156 теңге болса, аз қамтылған отбасы оқушылары үшін 208 теңге. Осы тұста ата-аналардың мектептегі тегін тамақ сапасына қатысты шағымдар жыл сайын белең алады. Мейірман Нұрманұлы, Мирбұлат Жакипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Елімізде өз-өзіне қол жұмсау деректері азаймай тұр. Соның ішінде оңы мен солын ажырата алатын ересек адамдардың арасындағы суицид белең алып барады. Оған себеп жетерлік. Бірі қаражат таба алмай тығырыққа тіреліп жатса, бірі жеке өмірдегі проблемаларға шыдай алмайды. Елімізде жеке проблемадан қажып, өз-өзіне қол жұмсайтын жандар қатары азаймай келеді. Соның ішінде ересектер арасындағы суицид өршіп тұр. Мысалға, соңғы бір айда Батыс Қазақстан облысында екі азамат терезеден секіріп өмірімен қоштасса, бір адам өз үйінде асылып қалған. Оразбаева көшесіндегі көп қабатты үйдің 5-ші қабаттан 47 жасар әйел секіріп жедел жәрдем келгенше қайтыс болған. Ал 58 жасар ер азамат 8-ші қабаттан секіріп ауруханада 2 сағаттан кейін көз жұмған болатын. 1-ші қаңтар күні 65 жасар ер азаматтың өлі денесі табылды. Марқұм өз үйінде асылып қалыпты. Ересектердің арасындағы суицид оқиғаларының статистикасы жағаны ұстатады. 25 қаңтар күні тағы бір жағдай тіркелді. 1949 жылы туылған азаматтың денесі табылды. Ол өзіне дене жарақатын салу арқылы өзіне қол жұмсағаны анықталды. Яғни мойнына қолдарын кескен. Қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 105 бабы бойынша тергеу жүргізілуде. Суицидке барып өз өмірімен қоштасқан жандардың жас шамасы 40-тан 70-ке дейін. Барлығы ересек, ешкіген жандар. Олардың бұндай қадамға баруына не түрткі болғаны беймәлім. Дегенмен елдегі пандемия мен карантиндік шараларда өз әсерін тигізгені анық. Көбі жұмыссыз қалды. Ал жұмыссыз адамға отбасын асырау қиынға соғар хақ. Осындай проблемаларға төтеп бере алмай, әлсіздік танытып, бірі ішімдікке салынса, бірі проблеманың бар шешімін суицидтан табады. Өз-өзіне қол жұмсау шариғат заңы бойынша ауыр күнә. Ислам дінінде өз-өзіне қол жұмсау, яғни суицид, харам әрекет болады. Өз-өзіне қол жұмсау және оған ондай кісілердің жаназасы шығарылмайды. Сонымен қоса мына қазақтың дәстүріне келетін болсақ, ондай кісілерді тіпті қабірден бөлек жерлеген. Бұрындар. Көбіне суицид жасауға отбасылық жанжал, тәрбиенің ақсауы себеп болады. Көп себептердің қатарында махаббат машақаты да бар. Өз-өзіне қол жұмсау жаратушыға серік қосудан кейінгі екінші ауыр күні. Еліміздегі ересек адамдар мен жастар арасындағы өз-өзіне қол жұмсау деректері жан түршігерлік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша Орта Азияда өз-өзіне қол жұмсап суицидке баратындардың 48% Қазақстан мемлекетінің азаматтары құрайды екен. Нақты айтатын болсақ, біздің елде 100 мың адамға шаққанда 51 адам өз-өзіне қол жұмсап суицидке барады екен. Алайда өз-өзіне қол жұмсап суицидке бару тығырықтан шығар жол еместігін ұмытпайық. Мейірман Нұрманұлы, Мирбұлат Жакипаров, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.
Көлік иелерінің назарына облыс орталығында шетелдік номерлі көліктерді ұрлау дерегі көбейген. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті мамандары мәлімдеп отыр. Өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіштер көп өспегенімен қолды болған көліктерді табуда көптеген қиындықтар кездесуде. Мәселен, жыл басынан бері Оралда ондаған көліктің иесінен арыз түскен. Полицейлер осы орайда жүргізушілерді мүліктеріне мұқият болуға шақырады. Қолды болған көліктер көбіне үй жанынан қашық тұрған автотұрақтардан жоғалған отыр. Батыс Қазақстан облысы бойынша қазіргі таңда ұрлаудағы автокөліктердің тізіміне көбіне Ресей Федерациясына тіркелген көлік құралдары тіркеліп отыр. Себебі Ресей өзге мемлекеттерде тіркелген көлік құралдарын қазіргі таңда біздің мемлекетте тіркеу жүргізілмегендіктен және көлік иелерінің сақтандыру полисін алмағандықтан көліктерді іздеу және табу жұмыстары қиындатылды. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК қыркүйек телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Ауа райы демеушісі Шолхов кілемдер дүкені. Шолхов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7G. Телефон нөмірі 8705-992-0207. Орайы демеушісі Шолхов кілемдер дүкені. Шолхов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7G. Телефон нөмірі 8705-992-0207.